Кітап рухани жан дүниеңді байытып, ой санаңды жетілдіретін құрал іспетті. 23 сәуір халықаралық кітап және авторлық құқық күні. Осы орайда елімізде балалар әдебиеті қаншалықты дамып жатыр және авторлық құқық туралы сөз қозғаймыз. Кез келген елдің болашағы бүгінгі ұрпағы. Мазмұндама қоғамдық қорының мүшесі Нұршат Халкенбаева әлемде балалар мен жасөспірімдердің кітапқа қызығушылығын арттыру ұлттық идеологиялық мәселе екенін айтады. Осы ретте ұйымның баспа үйіне жас оқырмандарға арналған әр ай сайын тұрақты түрде 4 кітап аударылады. Бұған дейін балалар және жасөспірімдер сериясымен 16 кітап жарық көрген. Жазда тағы 10-ға жуық туынды баспаға жіберілуге дайын тұр. Шығарушы редактор маманнан балалар тақырыбына қалам тербейтін еліміздің жазушылары жайлы сұрадық. Бұрынғы жазушыларды айтатын болсақ, негізі мынау қазіргі алдымызда тұрған кітаптардың тең жартысы негізінде бұрын кеңес үкіметі кезінде біздің қазақ жазушыларының өте мықты аудармалары. Дидахмет Әшімханұлын әсіресе ерекшелеп айтуға болады. Балалар әдебиетіне жазатын жазушылардың ішінде мысалға Нұрдәулет Ақыштың жақында ғана бізде «Нағыз әже қайда» деген кітабы жарық көреді, бұйырса ол дайын тұр, баспада жатыр қазіргі күні. Одан кейін де алдағы уақытта да біз осы қазіргі күні баланың тіліне жатық, өте әдемі, қызықты сюжет құра білетін қазақ жазушыларымен үнемі байланыста болуға, олардың шығармаларын таңдап, сұрыптап алуға тырысамыз. Қазіргі таңда табиғат, аң-құс, жаратылыс, қиял ғажайып тақырыбындағы кітаптарға балалардың аңсары ауып тұр. Әсіресе шетел туындыларының аудармаларына қызығушылар саны көп екені жасырын емес. Баспа үйінен шыққан әр кітаптың мазмұны да, дизайндары да ерекше. Сондай-ақ маманның айтуынша шығармашылық жұмыста ескеру керек басты дүние авторлық құқықты қатаң сақтау. Кез келген дүние, кез келген жазылған кішкентай ғана шығарманың өзінің интеллектуалдық меншігі ол сол авторға, немесе сол автордан аударған жазушыға, авторға тиесілі негізінде. Сондықтан шетелдік кітаптарда мысалға біздің басшылық шетелдік агенттермен байланыс жасау арқылы олардың құқығын сатып алады. Одан кейін public domain деген түсінік бар. Бұл егер сол автордың өмірден өткеніне 70 жылдан астам уақыт өтсе, бұл енді адамзатқа ортақ игілік болып саналады. Оның авторлық құқығын сатып алудың қажеті болмайды. Енді баспа үйіндегі жұмыс процесі барлығында қызық болар, таныстырып өтсеңіз. Біздің енді баспаға аудармашылардан әртүрлі кітаптар, материалдар аударып келгеннен кейін оны редакторлар әуелі қатесін түзеп, қарап, әбден тексереді, одан кейін оны корректорларға береміз. Корректорлар оның дұрыс бұрысын, тасымалын, әріп қателерін, олардың таныс белгілерін әбден тексеріп, осы материал дайын болған кезде оны әрі қарай биттеуге қарай жібереді, биттеушіге жібереді. Биттелгеннен кейінгі оқу процесі осындай болып жүреді. Бұл кітап ең соңында дайын болған кезде қандай болып көрінуі мүмкін, иллюстрациямен тұрған кезде қалай болып көрінеді, және тасымалдары дұрыс па деген секілді мәселелер осында шешіледі. Баспа үйіндегі шығармашылық топ осы. Бұған қоса кітаптың бейнесіне жауапты дизайнерлер де бар. Оқырмандар кітапты дүкендерден емес, өзімізден келіп алса, ішкі аураны да сезінер еді дейді қызметкерлер. Жазбаны аударып, қатесін жөндеп, баспаға жіберуден бұрын мамандар туындыны толық оқып, танысып шығатынды айта өткен жөн. Әр қатені бақылап, қалт жібермеу үшін барын салады. Сабыр мен сананың ұштасқан еңбегінің нәтижесінде оқырмандар да, түпнұсқа авторлары да дән риза. Мына мұқа балалар түгілі үлкендердің өзі қызығатындай. Балаларымыз тәрбие мен білімге қанық болып өссін десек, ендеше кітап оқуға баулайық.